Қайырлы кеш, достар, қалайсыздар? Мен көрініп тұрмын ба? Барлығы естіліп тұрмын. Барлығы жақсы ма? Комментарийге жазайық жарай ма? Елдар, Айбол, Алматы, Асел Алесхан дейді. Қош келдіңіздер. Менің даусым естіліп тұрған жоқ па? Дауыс өте слабый. Мерей Астанадан, Ағырке Шым, Бижанова Милана естіліп тұр дейді. Керемет. Шынымен де осы вебинарда сіздердің отырғандарыңызды бір жағынан сезіну үшін де давайте барлығымыз ең сүйікті смартфон кім қай қаладан және де есімі кім екен жазбада тоже жазайық. Назер, мысалы, Назерке Алматы қаласынан деген сияқты, иә? Сіздерге қазір естеріңізге сала кетейін, эфир және де жалпы менің сөздерім сіздерге кеш баруы мүмкін. Ол тех ақауларға байланысты барлық әрине. Егер де сбой болып жатса, видео қатып қалып жатса, презентация ауыспаса, сразу же алыңыздар жарай ма? Гүлчехра Астанадан. Әсел Елесхан қай қаладан болады екен? Сезім Құлсары дейді. Керемет. Қуанып отырмын. Нұрбике. Назерке дейді. Менің аттасымда отыр екен. Керемет. Так, жазайықшы, кім мені таниды, ешкім таниды. Мен өзімді таныстырайын жарай ма? Сіздерді таныдық, әрине, Астанадан, Құлсарыдан, Шымкенттен, әр қаладан бар екен, керемет, қатты қуанып отырмын. Енді давайте мен өзімді таныстырайын. Сосын сұраңыздар, иә, шынымен де эфирге қатысып отырмын. Шынымен де бұл эфир маған керек, пайдалы ақпарат алғым келеді деген жанып тұрған жастар, жанып тұрған жас түлектер. Өздеріңіздің жалынды смайликтеріңізді жіберіп отырыңыздар. Давайте онда мен өзімді таныстыра кетейін. Презентация көрініп тұр ғой, Эльмира Астанадан. Керемет. Просто супер. Егер де шынымен де тура осындай настроймен жүрген достарыңыз болса, пайдалы ақпарат алғысы келіп жүрген, осы эфирді достарыңызға жіберіңіздер. Міндетті түрде ақпаратпен бөлісу, жан-жағыңыздағы адамдарға көмектесу осы сүннет. Білесіз ғой, иә? Сіз шынымен де қайырымдылық жасап отырған боласыз. Сол цепочкада жүрген адамдардың қатарына ілінесіздер. Әсел Ақтаудан. Так, танысайық, менің есімім Назерке. Биология пәнінің мұғалімімін және де педагогика ғылымдарының магистрімін. Осы екі былайша айтқан кезде бакалавр және де магистратураны оқып жүрген кезде мен методология деген ғылыммен таныса отыра, қазіргі күнде методист болып өзімді вполне былайша айтқан аламын. Иә, керемет екен. Қатты қуанып отырмын сіздердің сообщениеларыңызға, шыны керек. Так, бұл жерде презентация екі рет қайталанып кеткен сияқты, иә? Мені камерадан үлкен қылып көрсете берейік. Араларымызда жалпы мұғалімдікті таңдап отырған оқушылар бар ма? Соны білейінші. Және де ата-аналар бар ма екен? Баласы 10-11 сыныпта оқитын, енді ұбыты тапсырайын деп отырған ата-аналар бар ма екен? Сол балаларына уайымдап жүрген, балам қай мамандығы иесі болады, қай оқу орнына түседі деген сұрақтар мазалап жүрген. Бізде оқырмандарымыз, көрермендеріміз қазір бар ма екен? Қанеке жазайықшы чатқа. Жарай ма? Дауыс естілмейді дейді. Страницаны бір обновить етіп көріңіз, естуі мүмкін, иә? Япай дейді. Жарайды, мен сіздердің комментарийларыңызға көңіл бөлмей, эфирді бастап,
сіздерге беремін деп отырған күшті настроймен бүкіл жаңа жинаған ақпаратымды берейін жарайма. Ал бисмилла, барлығымызға қайырлы болсын. Тұрған әрбір оқырманға бүгінгі берілетін ақпарат берекелі болсын, нәтижелі болсын. Сіздердің берген ниеттеріңізге байланысты, барлық нәтиже сіздердің ниеттеріңізге байланысты, яғни ниет, не амалдар ниетке байланысты деген сөз тіркесін. Яғни сіздер о баста ОБТ-ны не үшін тапсырып жатсыз, осы мамандықты не үшін таңдап жатырсыз, және де соған сәйкесінше өмірде қандай миссияны қойып отырсыз, соны білмесеңіз, қазіргі істеп жүрген бүкіл тілік тең, прям нольға тең. Неге? Өйткені бұл істердің барлығында мән жоқ. Мән қашан болады? Істердің мәні болады, когда адам өзінің алдына ниетін қойып қояды. Түсінікті ғой, иә? Сол себептен бүгінгі біздің вебинардың гранттардың үш түрі, алайда мен тек қана гранттарға ғана шектемей, шынымен де сендерге керек деген, яғни ата-аналар болса, сіздерге де айтамын, сіздердің балаларыңыздың ОБТ-ны жақсы тапсыруына 100% көмектесетін ақпараттармен барлығымен бөлісетін боламын. Вебинарымыз тек қана гранттың төңірегінде емес, сонымен қатар осы грантқа жетелейтін бірнеше іс-әрекеттер, бірнеше былайша айтқан кезде комплексный дайындықты мен сырларын ашып беретін боламын, иә? Дауысыңыз дұрыс естілмейді дейді. Сен бір-екі рет обновить етіп көріңізде, дауыс жақсы естілуі мүмкін сондай жағдайда. Дауысын қаттыға қойыңыз. Және тағы да бір лайфхак, ол наушникпен отырсаңыз, менің дауысым былайша айтқан кезде анық естілетін болады, иә? Окей, солай істейік. Так, ата-аналар бар, қатысып отырған, баласының болашағына уайымдап отырған, сразу жазсаңыздар, жақсы болушы еді, дауысы төмен естіліп тұр дейді. Так, мен наушникті жоғарырақ қояйын. Сосын естілетін шығарам мүмкін, былай жоғарырақ қояйын. Қазір жазайық, иә? Так, сіздердің алдарыңызда қазір презентация тұр, грантты қалай ұтса болады деп. Енді келесі, мына жерде грантты қалай ұтса болады деген жердегі жолды қараңыздаршы, бұл жерде мектеп тұр. Мектеп үздік сызықтармен бізде не тұр? Яғни белгілі мамандық иесі уже 4 жыл бойы бакалавр мамандығын алып бітірген, біздің жас, былайша айтқан кезде бакалавр иесі болып отыр, университетті бітірген біздің студенттеріміз. Давайте жазайық, дауысым четко естіліп тұр ма, немесе естілмей тұр ма, иә? Бар дейді, керемет. Так, енді былай қарасаңыз, біз өмір бойы туылғаннан бастап белгілі бір кезеңдер бойынша міндеттерге іс-әрекеттерді бала туыла сала 3 жасынан бастап садикке барады, садиктен кейін мектепке барады, мектептен кейін университет немесе колледж, одан кейін яғни әрбір өмірдің этаптары жалғаса беретін болады. Тура осы маңызды этаптардың бірі ол грант, яғни бізге тікелей түрде әсер етеді ол грант. Яғни грант қашан болады? Ол біздің именно университетті оқып белгілі мамандықты алатын кезде. Бірақ мына осы мектептен, мына грант бойынша ма, тіпті платная основада әртүрлі жағдайда осы белгілі мамандық иесі болу үшін әркімнің жолы, біреудің төте жолы болады, біреудің тік жолы болады деген сияқты, иә? Метке 120 балл жетеді ғой, иә дейді. Иә, жоқ деп айтпаймын, эфирді соңына дейін көріңіз, сонда түсінетін боласыз. Так, енді мына жолды қарастырайық. Бізде қазір 150 мыңнан астам оқушылар ОБТ тапсырады. Бұл факт. Және де оның 20% міндетті түрде шетелге кететін Америка, Еуропа мемлекеттеріндегі университеттерге түсетін оқушылар болады. Яғни әртүрлі программалар бар, яғни exchange программа, мобилити бар, және де тағы да Erasmus деген неше түрлі программалар бар. Осы программалар бойынша, және де болашақ, иә, тағы да болашақпен жұмыс істеп болсын, шетелге кететін оқушылар бар. Одан кейін тағы бір 20% колледжге алсақ болады, яғни колледжге сразу жаңағы былайша айтқан кезде тағы да 2 жылын босқа кетірмей, шынымен де сразу жұмысқа кірісіп кететін біздің оқушыларымыз болады. Яғни хотят все сразу сейчас, иә? Ондай оқушыларымыз болады. Яғни бұл жол әртүрлі. Енді мен былайша көп сөйлемей қойын. Бұл жолдың қаншалықты тиімді болатынын біз білмейміз. Ал тиімді болатынына былайша айтқан кезде әрекет жасау ол біз жақтан. Нәтиже алладан, иә? Оны барлығымыз білеміз. Сол себептен давайте мына біздің ең жақсы мамандық иесіне, ең қайырлы берекелі жолмен, яғни грантта оқып, уақытты тиімді пайдаланып жеткізетін қандай жол бар деп ойлайсыздар? Жазыңыздаршы, бәрі күшті естіліп тұр дейді. Жазыңдаршы, мына жерге 26 бізде көрермен отыр екен. Тез ұтып алса болатын, яққа давайте жазайық барлығымыз, иә? Просто так маған қарап отырмай жазамыз. Қандай мерей инста дейді, иә? Инсталарын жазып отыр екен, керемет. Бір-біріңізге подписать етіп дос болып алыңыздар, тіпті жақсы. Так, давай қалай ұтып алса болады? Ең бірінші миға келген ответ қандай деп ойлайсыздар? Мен сіздердің жауаптарыңызды күтетін боламын. Комментарийді басып жазыңыздар. Сосын соны талдап мен сіздерге ары қарай ақпарат беретін боламын.
Әрине, менің дауысым кішкене кешірек естілуі мүмкін, бірақ мен сіздерден жауап күтетін болам. Сіздер қазір жауап жазған қалай тезірек жетуге болады, грант қалай тезірек ұтуға болады деген ответті сіздер жазғанша, мен соған қасты бір пайдалы ақпараттарды берейін. Мысалы, бірнеше мысалдар кетіре берсем болады, қандай мысал кетірсем болады. Мысалы, бала жаңадан туылды, мойнын көтеріп, байшатқан кезде еңбектеуі үшін тек қана ол өз жағына, өз тарапынан ғана физикалық жаттығулар жасау керек емес, яғни ол ата-ана жағынан мейірім керек, ата-ана жағынан жылу керек, яғни ата-анасы оны еш бастапқы бір жыл бойы анасы жырақта жүрмеу керек дейді, немесе тіпті ислам шариғаты бойынша 2 жыл деп айтады, иә? Яғни жаңадан туылған бала 2 жыл бойы анасының қасында соның иісін иіскеп, жылулығын сезініп жүретін болса, бала ертең 70-100 жыл өмір бойы өз-өзіне сенімді болады екен, иә? Келесі страйт керек емес. Жаңағы біздің грантты қалайтын, яғни осы керек. Оқып, жүйелі дайындалып грантқа түсу дейді. Ниет сенім болса дейді. Жоғары балл дұрыс. Күнде дайындалу дейді. Дұрыс ұйықтау дейді. Тоже ответ, дұрыс ответ деп ойлаймын. Бірақ белгілі бір ол тоже бір комплексіне неге кіріп кететін болады. Так, я план құру керек, керемет. Молодцы, мен қатты таңғалып отырмын. Да, күшті ответ беріп отырмыз, иә, керемет. Иә, яғни бала бірінші жылулықты сезіну керек дедім, иә. Одан бөлек анасы және жан-жағына қоршаған ата-аналардың немесе жаңа туысқандардың тарапынан олар барлығы баланың шынымен денсаулығына көңіл бөлу керек. Яғни массажға апарады, жаңа бассейндерге апарады, яғни физикалық түрде дайындау керек. Үшінші, ол баласына сену керек. Яғни көп ата-аналар болады, ой, бәленбайдың баласы уже еңбектеп жүр екен, бәленбайдың баласы уже диванды жағалап жүр екен, не то олар жүре-жүр деп айтады. Бәленбайдың баласы уже мама-папа деп айтады. Яғни өмір бойы салыстырады. Осындай неше түрлі жаңағы психологическая давка деді ғой. Соның кесірінен ата-аналар өздерінің баласына қатысты, ой, біздің балам мынандай, біздің балам мынандай деп уже сенімсіздік керек. Бірінші очередь, айналада не болып жатса да, бүкіл әлем қиналып, қырылып жатса да, біз не істеуіміз керек? Біз баламызға 100% түрде сенуіміз керек. Неде ата-аналар бар ма екен? Вебинарда ата-аналар отырса, сіздерге қазір ең бірінші менің советім 100% толықтай сеніңіздер. Қандай выбор таңдаса да, өз тарапыңыздан, өзіңіздің қолдауыңызды білдіріп, бірақ жүректе, ішіңізден 100% мықты стержінмен сеніп отыруыңыз керек, иә? Окей. Күнде дайындалып, білім алып, қыздарды ойламау дейді. Дайындық дейді. Қосымша сабақтарға қатысу керек, сабаққа көп көңіл бөлу керек, план құру керек дейді. Керемет. Адам өзіне байланысты тез-тез меңгеріп алады, ал кейбіреу ұзақ дейді. Керемет. Тіпті менің вебинарда айтайын деп отырған нәрсемді уже айтып қойдыңыздар ғой сіздер, а? Қызықсыз. Сондай бесит деді, ой бай-ай. Керемет, давайте, мына жерде 100% оқушылардың жауабын естіп отырмын. Ата-аналар болса, давайте өзіміздің жауабымызды жазайық. Сіз қалай ойлайсыз, балаңыздың грантты ұтып алу үшін тарапынан, немесе сіздің тарапыңыздан, немесе жалпы қандай факторлар болу керек, қалай ұтып алса болады грантты? Армандау керек, соған мақсат құру керек. Сосын құру отырмай, әрекет жасау керек дейді, керемет. Менің вебинарда айтайын, примерно айтып отырсыздар уже, но самое былайша айтқан кезде ең мықты қазір ақпараттар алда болады, алла қаласа. Так, бүкіл жауаптарыңызды қанағаттандым. Окей, келесі слайдты ашайық. Ең бірінші ол қолдау, иә? Вебинар өте ұзақ болмайды. Бізде біз қазір ең вебинарларды енді ғана өткізіп бастап жатқандықтан да пайдалы ақпараттарды біз барынша мықты ақпараттарды, бірақ өте былайша айтқан кезде жүйелі түрде беретін боламыз. Сіздерге мыжып отырмаймыз, сол үшін жазып алып отырыңыздар. Ең бірінші фактор ол бізде қолдау, иә? Қолдау маңызды. Ең бірінші қолдау туралы айта кетейін. Егер де мына жерде ата-аналар отырса, жаңағыдай айтқанымдай, ең бірінші балаңызды сіз қолдауыңыз керек. Қолдау тек қана все, сен енді жақсы тапсырасың, бот-бот давай, өзің дайындала бер деген емес. Балам, міне мына ақшаң, осы ақшаны ал да, курсқа жазып, бот өзің дайындал деген емес. Әр қалай, яғни көп ата-аналардың бір қателігі, кімде ақша болса, тек қана ақша де немесе жаңағы ақша болмай өз жағынан психологиялық түрде қолдау жасап, тек қана психологиялық түрде ғана қолдайды, яғни бүкіл ата-аналар тек қана бір жолды ғана қолданады, немесе 2 жол. Сирек жағдайда 3 жол болуы мүмкін, но оның өзі жеткіліксіз. Яғни мен жаңағы баланың еңбектеуі үшін де дайындық керек дегендей, сіздің балаңыздың грантты ұтып алуына тура солай, осы 2 жасындағы, 1 жасындағы сіз қалай қолдау көрсеттіңіз, тура сондай қолдау 18 жасында да, 15 жасында да керек екен, яғни комплексті деген. Қазақша айтатын болсам, кешенді түрде дайындық керек екен, иә? Сабаққа көңіл бөліп, жақсы бала алуға ниет ету. Алдыға ата-аналар жоқ, чота дейді. Жарайды, ата-аналар жоқ болса,
А вообще на это видим, барух тарымыз говорит, ахпар. Самангиз я, я не кисистерма, кем уляйда, жазынгиз дарша, тек кана, холдау немесе тек кана ахшагана керек пе? Холдау деген ең басты фактор деп ойлайсыздар ма осы бұтыға дайындыққа? Холдау ең басты фактор деп плюс қалдырайық. Хорошо? Чтоб всем было понятно. Окей, сіздер плюс қалдырғанша, мен келесін аша берейін. Менталды денсаулық маңызы келесі слайд бізде. Сіздерді слайд кішкене кеш көрсетілуі мүмкін, бірақ... уақытымен айтып отыруға тырысатын боламын. Келесі ол бізде менталды денсаулық. Яғни жаңағы айтып отырған қолдау деген тақырыпты мен қазір түбінен ашып бастайын. Мысалы, мен осы 2022 жылы ОБТ-да бізде бітірген оқушыларымның арасында, тіпті соларды оқытып жатқан кезде биология болды авторлық курсым. Сол биологиядан болған авторлық курсымның нәтижесінде қазір бізде 13 пәннен, бүкіл пәннен бізде курс ашылды, иә? Тура осы курсты мен осы жүргізген уақыт бойы менің ең басты түсінгенім ол қолдау екен. Биология кешірім сұраймын. Биология жағынан мен қаншама ақпаратты берсем де, оқушылар маған личкаға, WhatsApp-қа жазатын. Мә, апай, сіздің берген ақыл ой майндмап карталарыңыз мықты, курсыңыз қатты қымбат та емес, жағдайым жетеді төлеуге, уақыт жағынан да, тіпті таңғы 5-те мен сабақ өткізетінмін, таңғы 5-те өткізген сабағыңыз да мықты, апай, ақша рөлін, иә, оны да айтатын боламын, қазір ақшаның рөлін. Осының бар. Бірақ мен әлі де бал қосамай жатырмын. Бүкіл оқушылар сіздерге маған результатын жүретті. Апай, мен тесттен шықтым. Апай, мен 40 балл жинадым, 35 балл жинадым. Апай, мен 22 балл жинадым. Мен осы аптада 5 балл қостым. Алдыңғы аптада 10 балл қосқам. Апай, представляйсыз? Сыған дейін, всегда 15 балл жинап көтерілмейтінмін. А сізге келдім де, мен қазір 25-ке шықтым. Ойлаңызшы, апай, деп жазатын. Аллаға шүкір, Аллаға сансыз шүкірлік болсын. Бірақ солардың арасында Zoom сабаққа кірсең жақсы айтады. Бірақ жүрген апай мен что-то бал қоспай жатырмын деген оқушылар өте көп болды. Сол кезде ақшаң болса қалтаңда, талтаңда да талтаңда дейді. Келсем, бірақ қазір темадан ауысып кетпейін, оған ойға тоқталатын боламын. Бірақ солардың арасында оқушыларды мен ойладым, неге бұл жауап береді, тестке келген кезде қобалжиды. Сол кезден бастап осы зерттеулердің нәтижесіне мен сабаққа медитация енгізетін болдым. Медитацияны кім жақсы көреді, жазыңыздаршы. Или там медитацияны вообще білетін адамдар бар ма? Давайте соны жазайық, хорошо? Осы медитацияны өзіме жаңа науканы аштым, ол психология, психологияның ішінде ол ментальный здоровьенің маңызы, яғни менталды денсаулықтың маңызы. Жаңадан бері айтып отырған нәрсем, сендер қанша ақшаларыңа, қанша үлкен мықты курс алсаңдар да, қанша мықты жаңадан мұғалімдерден оқысаңдар да, қанша қолыңда ең мықты бүкіл жаңағы ОБТ, ОТО тесті бар ғой, соның базасы сенің қолыңда болса да, егер де сенде қолдау болмаса, яғни егер де сенде ментальный жағынан сенде қорқыныш болса, тестқа келген кезде сен бәрін ұмытып қаласың. 100% дайындалшы, сен бүкіл кітапты жаттап ал қой. Ертең түнде сені тұрғызып оятса да сен қой білетін бол, бірақ по-любому сен тестқа барған кезде каждый раз қой. Бізде ОТО тестті барынша жеңілірек тапсыру үшін бізде тестады, иә? Августе тапсырады деді, бірақ ол әлі де точный ақпарат емес. Сонымен бізде пока что ОБТ 3 кезең болып тұр. Енді августы бекітетін болса, онда 4 кезең болады. Яғни сендердің, осы жас түлектердің барынша ОБТ-ны жақсы тапсыруы үшін ОТО жағынан негізі жеңілдетіп отыр да негізінен. Бірақ сонда да оқушылардың менталды здоровьесіне байланысты екен. Яғни не істейсіңдер сендер? Сендердің менің оқушыларымда бірнеше бізде байқатқан кезде күнделігі болатын. Так, сіздерді. Мамам маған әрдайым саған сенем қызым, мен үмітімді ақтайсың деп ойлаймын, сен ОБТ-дан оқуға түсесің. Скрин жасап отырсаң, мендегі SMM менеджерлер болса, ОБТ-дан оқуға түсе аласың деп всегда қолдап отырады. Мен 40% жинап жүрмін. Январьский НТК дейін қанша бұл қоса алам, нормально дайындалсам, білем, бірақ жасамайым дейді. Міне, осында жағдайлар, даша сіздердің араларыңызда мен жазып отыр, я, өте керемет, мен қазір бұлардың жазып отырғандарыңыздың өзі ол өте жақсы көрсеткіш, өйткені сіздер қорықпай айтып отырсыздар. Проблема мынандай деп, иә, көп оқушылар айтпайды. Кейбір оқушылар курстар болады, курсқа жазатын оқушылар болады. Курсқа жазылады, басында жаңа запросында да айтпайды, мен қиналып жүрмін деп те айтпайды, курс біткеннен результат болды деп те айтпайды, не Zoom сабақта оның жауап берген. Қандай оқушылар болады да, ол сен өзіңдегі ақпаратпен бөліспеген сайын сенің белгілі бір жетістікке жетуің қиындай түсетін болады. Сендер соны түсінесіңдер ме, иә? Сол үшін сендер өте мықтысыңдар, өте керемет жандарсыңдар, жас мықтысыңдар. Бұл сөз қазақша сөзінде келтіре алмай жатырмын, кешірім сұраймын. Вы молодцы, короче, вообще айтқанда, иә? Вообще молодцы, потому что вы уже открыто заявляете өздеріңнің бойдарыңды, да? Медитация адамның ішкі энергиясын жинақтауға арналған жаттығу 10 сыныптан
деп айтады апайлар. Мен бұйырса психологқа түсіндіріп жатырмын, бұйырса деген. Иншалла, бұйырсын, бұйырсын. Так, мына жерде мұғалім, кстати, осы менталды денсаулық бойынша жаңа көп айтпайтын оқушылар бар дедім, и еще тағы да бір фактор ол сендерді қоршаған әсері. Иә? Жаңа менталды денсаулық деген өзіңнің тарапыңнан айтылмайтын ақпарат, өзің жақтан қорқынышты проработка жасамау, яғни мына жерде менеджер қойдым, қорқыныш, блоктар және де сепарация. Яғни сенде сол қорқыныштың бар болып проблеманың болып жатқанын бірінші сен мойындамайсың, айтпайсың. Даже ертең сен айтқанның өзінде сен, допустим, бір күні сен айта бастайсың, менде бал жинамайды, бірақ сен онымен жұмыс істемейсің. Айтады да, допустим, мысалы, күнде сен аз бал жинап жүрсің, ой, аз бал. Қасында сен осы айда сөйтіп айттың, келесі айда сөйтіп айтасың, уже үшінші айда сен уже аузың үйреніп кетеді. Ой, мен аз бал қостым деген сияқты. Болмайды ғой олай. Сен аз бал қостым деп айтқан уже саған үйреншікті нәрсе болып кетеді да. А онымен кім жұмыс істейді, сен жұмыс істемесең? Оқымайды. Сен үшін кеп мұғалімің оқымайды. Сен үшін кеп староста кеп үйренбейді сен үшін, иә? Ешкім ешнәрсе істемейді. Яғни, бірінші әрекет ол сенің проблемаңның бар екенін мойындау, бөлісу. Екінші әрекет сол проблема мойындап жүре бермей, не істеу? Әрекет жасағанда ғана машина қозғаған, машинаға сен газды басқанда ғана қозғады, әйтпесе ол тұра береді ғой. Сен оны басуың керек, газды басуың керек, әрекет жасауың керек, ниет етуің керек. Түсінікті ғой, иә? Осы екі нәрсе. Келесін потом айтам. Так, дұрыс айтасыз, дұрыс айтасың. Сондықтан дайындалыңдар, ертең 11-де біз сияқты қиналып қаласыңдар дейді. Керемет, мен кереметтен басқа, керемет деген сөз кімнің жынына тиді, давайте. Күшті смайликтерімізді жай жарайды, менің жыныма тиді деп. Жоқ, қалжың әрине. Айтайын, үшінші нәрсе, осы сендер проблеманың бар екенін мойындап, онымен жұмыс істей бастаған кезде, сыртқы ортадан қарсы факторлар басталады. Яғни не ол? Мысалы, көп әйелдер болады, декретқа түсе салған кезде әйелдер, декретқа түскен әйел адамдар дамығысы келеді. Оның күйеуі, ата-аналары, тағы да басқа адамдар қарсы шыға бастайды. Оқушылардың жағдайында ол керісінше былай болады. Оқушылар бір оқушы, бір жаман оқитын бір оқушы болады, бұзық оқушы болады. Сол бір күні қолына кітап алса, уже ой, мына кітап ұстапты ғой. Сен оқиын дегенсің ба? Деп уже прикол айтады. Бұл приколдың өзін ол бала күле салғанымен, ол ішінде оған өте үлкен стресс болады. Өйткені неге? Сен күнде істемей жүрген әрекетін бір күні әйтеуір тәуекел етіп істейсің ғой. Енді сырт құртадан не істейді? Башатқан кезде психологическая давка деп жаңа айттым ғой. Қарсы әрекеттер бастады. Мұғалімнің тарапынан болады. Бәленбаева, Бәленбаев, Пәленшаев, Пәленшаев, сен таңдама биологияны, сен физиканы таңдама, химияны таңдама. Өйткені сен химияны жаратпайсың. Сен физиканы таңдамай қойшы, ертең біздің мектептің рейтингісі түседі ата-ана тарапынан. Кім сен болмай қойшы, осы балам сен осы химия таңдама қойшы. Біздің семьяда бар ғой, так бір медик бар жетеді. Сен осы юрист болсай, бір семьяға бір юрист. Мен сен білемін ғой, сен бұрыннан оқымайсың, давай лучше мынаны таңда. Келесі болады достардың тарапынан. Сен осы мынаны оқи алмайсың ғой, немене таңдап жатсың оны? Ол жерде зарплатасы аз ғой, ол жерде мынандай ғой деген сияқты. Әртүрлі, яғни көріп отырсыңдар ғой, мына рольдер ауысып отыруы мүмкін. Бірақ бұл рольдердің барлығының мақсаты саған қарсы әрекет жасау. Так, не дейді, 10 сыныпта оқып жүргенде тарих бастап оқыңдар мүмкін. Ақшаның бар болса дайындалмай қойыңдар, ата-ананы қинамаймын десеңдер. Давайте сендер деген өз-өзіңмен сөйлесіп кеткен сияқтысыңдар. Давай. Кім өзінің қоршаған ортасынан осындай қарсы әрекет байқады? Мұғалімнің тарапынан, ата-ана тарапынан және де достарының, одноклассниктерінің тарапынан кім осындай жағдайға тап болды? Давайте ұялмай жазайық. Бұларың ешқандай ақпараттарың жоқ, сол үшін открытта можете барлығын айтуға выговориться етіп алыңдар, жарай ма? Кімде осындай жағдай болды? Подружкаларының арасынан, мамасының, жаңа папасының, үйдегі аға әпкелерінің арасында сөйтіп айтқан адамдар болды ма? Сіздер пока сообщение жазғанша, мен пока соны түсіндіре берейін. Яғни осы менталды денсаулықты, денсаулық деген нәрсені Google-ға жазсаңыздар болады. Менталды денсаулық деген не? Яғни оған оны білу үшін не істеу керек? Проблемаңды мойындау керек, және де онымен жұмыс жасау керек, және де сыртқы келіп жатқан нелерден, проблемалардан тоқтап қалмай әрекет жасау керек. Бізде Сайғы Спейс парақшасында осы бір күн бұрын сторис салынды. Яғни адамның жетістік. Адам бір құлайды, қайттан шығады, қайттан құлайды. Осылайша бірнеше уже этап болғаннан кейін уже ол адам не істейді? Ол лестницада, яғни өмір лестницасында ойнайтын болады. Қалаған уақытында төмен түседі, қалаған уақытында ең биік шыңға шығады. Сол адамға сендер еңсенерің мақсат болу былайша айтқан кезде, иә? Бәрі дейді, уже мектепке барғым келмейді, сол себепті ешкімді тыңдамаңдар, жүректеріңе не жақын соны таңдаңдар, тыңдамаңдар. Мына сөзді айтпай ақ қояйын. Ата-ананы қинамаймын десеңдер дайындалыңдар. Бұны оқыдым. Керемет.
Давайте солардан барлығын жазайық. Кімде? Почти что мына жерде 20 адам отырса, 20 адамның 4-5-і уже айтып отыр, бізде бұндай проблема болды деп. Короче, түсінікті. Бұл біздің барлығымызда бар екен, е? Окей. Менталды денсаулық деген тақырып тема өтті ме? Давайте жазамыз. Мен англ география таңдап жатырмын, нақты шешпедім дейді. Йо-майо дейді. Менталды денсаулық деген тақырып өтсе, егер де ол тақырып сіздерге ұнаса, давайте самый любимый смайлик комментарийге жазамыз. Хорошо? Біз енді келесі слайдты аша берейік. Бұл бізде жалпы интеллектуалды, физикалық, рухани және де эмоционалды интеллект туралы парақша екен. Яғни, сендердің ұбытыға дайындалуың тек қана сауал емес, ол менталды денсаулықтан басталады екен. Екіншісі, ол сендерді белгілі бір факторға байланысты деңгейлеріңді анықтаумен басталады екен. Мысалы, Галап деген тест бар, сендер кім естіді? Галап деген тестті кім өтті? Менде әлі күнге дейін метке түстеді. Ту, жаным-ау, менде онда ештеңке болмаған, бірақ соңғы кездері мүлде құлшыныс жоқ, TikTok-қа кіріп кете бердім дейді. Мысалы, мен өзімнің бір лайфхакымды айтайын, мен ОБТ тапсыру үшін, мен тапсырған кезде бізде Instagram енді ғана шыққан. Бізде получается, мен бүкіл соцсетті дұрыс етіп тастап дайындалдым. Өйткені ол кезде даже бізде әлеуметтік желілерде ондай пайдалы ақпарат болмайтын қазіргі күндегідей. Сол үшін сендерге қазір ол өшіп тастау деген не вариант, потому что сендер бұл әлеуметтік желілерден ең керекті слип-тесттерді, неше түрлі пайдалы чек-листтерді, ақпараттарды алуларыңа болады. Және де бұл ақпараттарды алсаңдар, артық білім ешқашан зиян болмайды. Сол үшін мен сендерге қазір бұны күшті лайфхак айтатын боламын, осы TikTok-қа кіріп кетпес үшін, Instagram-ға кіріп кетіп, алып қосқан жоқпын деген сөзді айтпас үшін не істеу керек болады, оны мен сіздерге қазір вебинардың соңында айтам. О, күшті смайликтер кетіп жатыр. Менде только класстағы балдар айтады. Сосын әпкем, сен математика, информатика өзіңнің негізгі пәніңнен қиналып жатсың ғой деп айтады дейді. Қазір бұлардың барлығын мен жауабын айтатын боламын. Бұл бірінші ментальный здоровьеға байланысты бәрімізде проблема бар екен, е? Окей. Келесі страницасында көрініп тұр ғой. Да, интеллекттің жауап ой, то есть біздің адамда бар бірнеше қабілеттің түрлері. Қабілет немесе болады. Ақыл ой қабілеті деп айтып жатады, ақыл ой деңгейі деп. Яғни адам бізде тек қана барлығымыз білетін ол IQ, яғни интеллектуалды деңгейің қанша, сенің IQ-ың қанша деген сұрақтар естіген шығарсыңдар, иә. Одан бөлек біз білмейтін, біз асылы назарға ала бермейтін тағы да бірнеше деңгейлер бар. Ол біздің физикалық, рухани және де эмоционалды. Осының ішінде біздің жаңағы айтып отырған менталды денсаулық осы жердегі екі пункті өзіне алады, ол эмоционалды және де рухани да алады. Физикалық более уже психологически жағынан қатысты нәрселер болуы мүмкін. Психологияның өзінде де екі пункт айтылса, физикалықта сендердің денелерінде, мысалы, көп подростықтардың беттеріне безеу шығып кетеді. Именно подростковый возрастта бір физикалық фактордың әсерінен, биологиялық фактордың әсерінен болып жатқан нәрсе, яғни денеде прыщиктің шығуы, бетті жаңағы резко бір теңбіл басып кету, бірақ кейбір балалар толып кетеді, кейбіреулер арықтап кетеді деген сияқты. Бұл әрекеттің барлығы әрине денсаулықтан. Бірақ сенің бетіңе прыщиктің шығуы, сенің тез толып немесе арықтап кетуің, немесе сенің денеңде белгілі бір жаңа өзгерістердің болуы биологиялық фактордан кейін ғана психологиялық факторға да тоже байланысты. Кейбір адамдар, жаңағы мысалы, көп жинайтын адамдардың бір күні байқасаңдар, сыртқы, яғни всегда бізде энергобаланс деген болу керек қой, білесіңдер, иә? Мысалы, күн жаңбыр жауды ма, жаңбырдан жауған су жерге сіңеді, жерден сіңген ол қайтадан буланып аспанға көтеріледі деген сияқты энергобаланс. Тура сол сияқты адам тамақ ішті ма, сол ішкен тамақ қорытылып сыртқа қарай шығады. Тура сол сияқты сен бір адамдан жаман сөзді естідің ба, оны сен ішіңе кіреді. Сен сол жаңағы чувствоны, эмоцияны ішінде ғана сақтамай, сыртқа шығару керек. Неге сен сақтайсың? Сыртқа шығарса, неге сен сақтауың керек? Түсініп отырсыңдар ғой, иә? Сол үшін сендер сол ақпаратты, жаман ақпарат келді ма, яғни таспен атқанда аспен ат дейді, қазақта сөз бар, білесіңдер, иә? Сол сияқты жаман эмоцияның барлығын жақсыға айналдырып, өзіңе жақсы настрой қарай шығаруым керек. Тура осы балансқа көмектесетін осы интеллекттер. Яғни мен сендерге бұны не үшін көрсеттім? Просто чтоб сендер былайша айтқан кезде дайындықты қазір бастап жатсыңдар ғой, қазір бізде қараша айы уже бастап кеткендер бар. Чтоб сендер не себе былайша айтқан кезде заботиться, иә, өздеріңді ұмытпаңдар жандарым. Сендерге шын сырт адамға айту оңай, ей дайындалсаш, ей бүйтсеш деп, бірақ на самом то деле ең бірінші орынға өздеріңді қоюларың керек, өздеріңнің қалауларыңды қоюларың керек. Сүретін сенің өмірімен ешкім өмір сүрмейді. Бұл өмірмен сүретін тек қана сен, иә? Так, ертең жүресің, әселе через не хочу оқып, қатып тұр ғой, сендерде де сондай ма? Дұрыс айтасыз, апай, өзің не қалайсың, соны таңда дейді. Керемет. Так, давай тақырып өтті ғой деймін, иә? Хорошо.
Так, на жерде бізде бонустар парақшаға салыну керек. Бізде техподдержка қазір сіздерге бонусты ссылкамен салатын болады. Соны жүктеп алыңыздар. Біздің эфирдің бастаған 30 минут болды. Анашайық, бұл бізде жуо мамандықтар. Жуо мамандықтар мен жалпы грантқа мен қазір қатты тоқталмайтын боламын. Өйткені бұл ақпарат бүкіл жерде бар, оны барлықтарын білесіңдер. Но білмейтін адамдарға мен қазір тағы да бір айтып кететін боламын. Келесі страница бізде жуо оқу орындары және де мамандықтар. Хорошо. Так, мына жерге жазайықшы, кім қай университетке түскісі келеді? Көбіне осы оқушылардың айтатыны Астана және де Алматы қалаларындағы университеттер. Яқта жазайықшы, қай қалаға, қандай мамандыққа түскілеріңіз келеді? Мен білейін, биологтар көп отыр мекен, физиктер отыр мекен, немесе қазір информатика деген пән қосылды, соған байланысты мүмкін айтишниктер көп отыр мекен, е? Давайте университетке қалайтын мамандықтарымызды жазайық. Кешірім сұраймын. Так, мен дауысым естіліп тұр ғой барлығы, иә? Қатып қалды ма? Қай университетке қатысымызды? Давайте тез-тез жазайық. Сосын мен осы активный болып отырған оқушыларға мен сыйлық жасаймын. Өйткені бізде бүгін эфир ұзақ болмайды, сол себептен барынша белсенді болыңыздар. Так, Әл-Фараби. Казгю деді, ух ты. Әл-Фараби бізде ол қаншама миллиондаған деп айтсам болады, уже миллион адамды үйретіп шыққан шығар, қаншама жылдан бері оқытып, франчан колледж деп, керемет. Муит деді, ух ты. Астанаға түскім келеді, финанс деді. Хорошо. Алматы технический. Бізде көбінесе Сатпаев атындағы университетке түседі, именно технический байланысты. Негізінен мен Түркияға түскім келеді. Менің осы биологиядан именно дайындалып жүрген оқушылар арасында именно шетелден, әсіресе Түркиядан оқысы келетін көп оқушылар. Значит, мына жерде тек қана биология, химия емес, сонымен қатар басқа пәндерді таңдап отырған оқушылар бар екен. Хорошо. Хорошо, КазГУ дейді. Хорошо. Почти что барлықтарын жазып шықтыңдар. Керемет. Так, енді бізде техподдержка бізге қазір көмектесіп жүрсе, келесі слайд қосылса, ол бізде топ-5 грант. Топ-5 грант, яғни, сіздер білесіңдер, бізде гранттың тек қана бір түрі ғана емес, бізде бірнеше түрі бар, иә? Яғни, ол білетін, ол бірінші орындағы мемлекеттік грант. Мына жерде менің видеомның астында қарап отырсаңдар, презентация бар. Сол презентациядан топ-5 грант деген қазір слайд шығады. Сол слайдты скринтетіп алсаңдар болады. Жаңағы-жаңағы жоо деп тұрды ғой. Тоже соны да скринтетіп алсаңдар болады негізінен. Осыны скринтетіп алыңдаршы топ-5 грант дегенді. Яғни барлығымыз білетін ол мемлекеттік грант. Одан кейін бар мақсатты грант, яғни белгілі бір округке, белгілі бір облысқа, белгілі бір мөлшерде белгілі бір специализация бойынша шекті түрде бөлінетін гранттардың тізімі. Одан кейін бұл белгілі бір мамандыққа да бар, белгілі бір мамандыққа жоқ та болуы мүмкін, иә? Одан кейін жергілікті атқару органдарының гранты тура осы секілді, бірақ бұл жерде басқа категория кіреді. Ректорлық гранттар өте сирек түрде кездесетін, яғни жиі кездесетін осы алғашқы үшеуі, одан кейін өте сирек түрде кездесетін ол біздің әкімдік және де ректорлық гранттар. Бірақ әкімдік ректорлық гранттарды қатты сирек деп айтпас едім, бірақ олар жыл сайын тоже бір өте мөлшерде бөлініп отыратын болады, белгілі бір университеттің белгілі бір жаңағы кафедраға байланысты. Хорошо. Скрин жасап алдық па? Скрин жасап алсақ, давайте келесі страницаны қосайық. Ол бізде шектік бал. Давайте полностью осы біздің білім ғылым министрлігіне болып жатқан тағы да бір ақпаратты есімізге түсіріп алайық. Сосын осы менің жаңадан бері айтып жатқан ақпараттардың барлығын мен сіздерге бір резюмировать етіп, яғни қорытындысын айтатын боламын. Осы дайындыққа менің соңында берген ақпараттар не үшін керек екендігін, иә? Скрин жасап алдым дейді. UIB Нархоз дейді, керемет. Мықты-мықты университеттер таңдап жатырсыздар ғой, а? Хорошо. ОБТ. Так, бізде осы барлығымызды толғандыратын жағдай осы ОТО сайтынан, ОТО-ның белгілі парақшаларынан бір жаңа пост шықты. Барлығымыз мойындайтын болдық. Мұғалімдер әсіресе, өйткені тағы да не шықты? Тағы да қандай өзгеріс шықты? Осы сұрақ осы қатты уайымдатады мұғалімдерді. Бірақ енді оқушыларды уайымдата ма білмедім енді. Жоқ, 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 бұл
Бізде жаңа мен ескінің орны ауыс кетіпті, кешім сұраймыз, бұл бізде президент екен. Жаңа бізде астындағы ескі үстіндегі, е? Кешім сұраймын. Өте внимательны екенсіздер, е? Қаз мен комментарияға жазайын. Жаңа мен ескі орны ауыс кетіпті. Кетіпті, кешірім сұраймыз. Деп жазу жерейінді. Түсінікті ғой, бұл жерде орындар ауыс кеткен, бірақ бізде еске салатын болса, ең басында осы ОБТ шыққан кезде бізде 5 пәннен 20-тын жалпы 125 сұрақтық ОБТ форматы болды. Алайда уақыты текеле бүкіл пәнге бірде назар аудару өте қиын болғандықтан да біз оқушылар айтатын біз сол кезде. Мен апай, неге таңдау пәндеріне осы көбірек уақыт бөлмейміз, өйткені біз осы мамандық таңдап жатырмыз ғой. Біз неге сол пәндерді көбірек оқымаймыз деп біз көп айтатынбыз. Мүмкін сол тұқамыз қабыл болды деп ойлаймын. Сол себептен осы бертін келе 2016-дан бастап, не кажется, 2016-да уже заң қолданды. 2016-да бізде жаңа формат болды. Я жаңа форматтың өзінде скрин жасап алдым дейді. Керемет, рахмет сендерге, көп рахмет қолдап отырғандарыңа. Одан кейін осы тура сол кезде тек қана біз емес, бүкіл оқушылар сөйтіп айтты деп ойлаймын. Содан кейін уже таңдау пәндерін назар аударсын деген ниетпен бізде таңдау пәндерінің сұрақтарын бізде 45 қылды, яғни 35 сұрақ, 35 сұрақтың ішінде берілетін жауаптарға байланысты 45 балл жиналды, яғни балл мен сұрақты деген екеуі екі түрлі нәрсе. Әр мен үшін осыны оқушылар шатастырады. Бізде 9-10 сыныптардан оқушылар курсқа жазылған кезде, апай, мына жерде 45 сұрақ емес қой, сіздер 35 сұрақ жіберіпсіздер деп айтып жататын оқушылар, яғни сендердің осы штоп биология, химия, пәндері бойынша жалпы ОБТ-ның тесті қандай екенін білу үшін сендерге біз телеграмға осы бүкіл ақпараттарды салып қойдық, яғни үлгілік тесттерді, соны бір қарап алсаңдар болады. Хорошо, одан кейін шектік бал. Шектік бал қазір қарап отырсыңдар жылжатыр, сәйкесінше ОБТ-ның сұрағы да қосылып баратыр, яғни бұрын 125-тік форматтан біз 140-қа ауыстық, 145-ке 140-қа ауыстық. Осы жылы ғана тарихқа бізде 20 сұрақ болатын болды, информатика пәндері енгізілді. Яғни хабардар болатын болсаңыздар, сіздердің ең басындағы жаңағы өздеріңіздің ментальный здоровьеларыңызды жөндеп, былайша айтқан кезде көңіл бөліп, уайымдамай, ОБТ бұл өмірдің соңы емес, ОБТ бұл сенің ең соңғы тапсыратын, әлі де университетте 6 ай сайын тапсыратын сенің сессияларың бар, және де рубежкаларың бар, иә, мидтерм деген болады, қазгуге түскендер болса, яғни ол жерде бұдан да зорғы неше түрлі экзамендер болады. Сол себепті отырғаны, ОБТ-ны сен жақсында сөз жасайтын болсаң, қазірден бастап былайша айтқан кезде жеңіл тапсыратын болсаң, одан кейінгі сынақтарға сен өте былайша айтқан кезде салқын түрде, сабырлы болып және де мықты түрде дайындалатын боласың, иә? Скриншот жасап, рахмет. Хорошо, так, ОБТ-ны бір еске алып алдық, бұл енді сендерге түсінікті болды деп ойлаймын. Так, давайте енді мен кішкене сайлау жобасы туралы қысқаша айтып жөтейін, және де осы жерде отырған оқушыларға қазір мен грант ұтып алу үшін өте жоғары түрде жеңілдік жасайтын болам. Жеңілдік алғысы келеді, кім жоғарғы балды шынымен де авторлық методикамен дайындалғысы келеді, вебинарды соңына дейін көрулеріңізді сұраймын. Өйткені осы соңғы жылда менің биологиядан, химиядан дайындалған оқушыларымның отзывтарын сендер инстаграм деп ойлаймын, иә, сағиспейс деп инстаграмға жазып ең астына түссеңдер, менің менде оқыған бүкіл оқушылардың аудио видео жазбалары қанша айда, қанша аптада, қанша балл қосты, барлығы жазылған, барлығы салынып қойған. Сол үшін осы вебинардан кейін инстаграмға кіріп сонымен танысуларыңызды сұраймын. Так, әлі алда өмір деді, иә. Конечно, келісіп отырсыздар ғой, иә. Мына жерге кім шынымен де нәтижелі түрде авторлық методикамен дайындалғысы келеді? Бізде техподдержка комментарияға жаза ала ма екен? Кім авторлық методикамен деңгей бойынша качественно, яғни былайша айтқан кезде нәтижелі дайындалғысы келеді, комментарийге жазыңыздаршы. Техподдержка болса біз жақтан. Алматының қыздары дейді, мой инста мир дейді, ухты, бір бірімен танысып жатыр. Кім нәтижелі дайындалғысы келеді, давайте жазайық. Мен хорошо. Сосын біздің презентацияның парақшасын ауыстырса, саги спейс деген, жалпы саги спейс жобасы туралы презентация ауысса бізде, кім авторлық методикамен сапалы дайындалғысы келеді, давайте. Хорошо, қазірден давайте мобильный болып үйренейік. Тез-тез-тез-тез әрекет еткеніңе байланысты сенің белгілі бір жетістікке жетуің де не бола түседі? Оңай болатын болады, оңайға түсетін болады, иә? Давайте сол үшін жазайық. Кім дайындалғысы келеді?
Айсулу, мен тез-тез жазбалай, не, ең алғашқа 5 адамның мен қазір скрин жасап алам. Айсулу, Аселе, Гүлчехра, одан кейін кім тағы да? Алғашқа 5-сін, одан кейінгі 5-сін тағы скрин жасап алам. Сол үшін успейте. Так, Аселе, Гүлчехра, Нурай, Мерей, алғашқа 5 адам скрин жасап алдым, хорошо. Келесілері тағы да скрин жазыңыздар, чтоб біздің менің көмекші кураторларым тоже сіздерді жазу алу үшін. Так, енді мына жерде презентацияға көз Сағыз Пейс жобасы жайлы. Көп оқушылар, мысалы, сағыз деген сөздің мағынасын білмейді, иә? Сағыз деген сөздің мағынасын біз неге атын еді, Инстаграмға біз енді салатын боламыз. Сағыз деген сөздің мағынасы араб тілінен аударған кезде құтты, бек, баш айтқан кезде пайдалы деген бірнеше синонимдес келетін мағына, сөздердің мағыналарынан жинақталған араб тілінен келетін сөз, бірақ қазақтарда да ол балалардың есім сағы деп айтып жатады, иә? Сол себептен біз осы биология курсын оқушыға жазатынбыз. Курсты сатып алды оқушы, чегін жібереді, біз оған сайт жіберген кезде дұға еретінбіз. Допустим, Мадина деген қыз жазса, Мадина, болды пайдалы білім болсын, біздің осы курстан алатын сенің осы білімің пайдалы болсын деп барлығын дұға ететінбіз. Алған оқушыларымыздың баш айтқан кезде 80% отзыв пікір қалдырды. О, конверсия мен олардың 60%-ға жуығы, тіпті 80%-ге жуығы деп айтсам болады, көбісі грантқа түсті. Сол кезде мен апай осы білімім пайдалы болсын деп соңғы ақшама жазылып отыр. Бір жылдан кейін маған жазып отырып, апай мен қазір Алматыда АГУ-де оқып жатырмын. Асендияровқа түскен менің оқушыларым бар, КазГУ-де оқып жатқан, иә? Сол оқушылардың скриндарын, жазған сообщениелерін Инстаграмнан көрсеңіздер болады. Сол үшін біз осы сөзімізді жобамыздың аты ретінде қойып, Сағи Спейс деп атадық, иә? Одан кейін жобамыздың біздің мақсаты көп оқушы, көп центрларда, мысалы байқайсыңдар, иә? Көбісі стандарт, премиум, VIP деп оқытады, иә? Жазыңыздаршы, кім нәтижелі дайындалып кеткен оқушы ізді қалдырсаңыздар, мен осы жерге ма деді, иә. Мынаққа жазыңыздаршы, көп курстарда байқайсыңдар ма? Стандарт, премиум, VIP деп оқушыларды жаңағы пакеттерді бөледі, иә. Және де мен үстіп оқушылар бұрын мен сөйтіп бөлгенмін, сол кезде оқушылар ұялатын. Ой, апайсында ақшасы бар оқушыларға ма? Олай болмайды ғой, апай, неге стандарт деп сөйтіп бөлесіз деп сөйтіп жазатын. Сөйтіп мен көп оқушылар маған сөйтіп жазғандықтан да мен оқушыларды олай ақшаға, социальный статусқа байланысты емес, шынымен де білім деңгейіне байланысты Easy Hard деп атадым. Яғни easy дегеніміз, комментарияға жазайын, ол жеңіл, яғни одан кейін hard дегеніміз, ол бізде қиын деген сөз, яғни қиын, ауыр, яғни екіге бөлім easy және де hard. Easy яғни ол оқушылар кез келген пәнді нөлден жаңадан бастап келе жатса, ДНК, РНК, немесе жаңа Ньютонның заңдарының не екенін білмесе, терминнің не екенін білмесе, онда ол бала easy деген де. Егер де ол бала сол терминдерді біледі, ДНК, РНК-ның біледі, бірақ оның айырмашылықтарын, оның қандай процестерге қатысатынын білмесе, яғни уже функция, оның орналасқан жері, яғни уже үлгілеуін ақпаратта келеді, оны білмейтін болса, артқа жататын болады. Түсінікті ғой, иә? Мен оқушыларды осылай екі деңгейге бөліп, былайша айтқан кезде Сағыз Спейс жобасын қайтадан Аллаға шүкір бастап отырмын. Сол себептен қазір келесі бет бізде ашылса, біздің ұсынатын сендерге былайша айтқан кезде предложениеміз, ұсынысымыз, иә? Инста қандай дейді? Иә, енді мына жерге жазайықшы, біз ұсынамыз дейді, иә? Біздің орталықтың қазір бізде hard пакеті, hard пакеті және де easy пакеттері бойынша курс басталды. Алайда бізде қазір өздерінің сабақтарын бастап кетті. Hard пакетіне біз оқушыларды ұстап отырмыз, өйткені бір оқушы жазылып, екі оқушы жазылып, сразу бастайсаған тоже бізге де тиімді емес, және де сіздерге де тиімді болмайды, өйткені не болмайды? Бәсекелестік болмайды. Біздің курстың бір шарты ол деңгей бойынша жаңағы айтқаным, деңгей бойынша оқыту жоғарыдағы слайдты қарасаңыздар болады. Деңгей бойынша дайындау және де сендердің осы оқу жатқан пәндерің бойынша сендер шынымен де дұрыс мамандық таңдап отырсыңдар ма? Соны анықтау үшін профориентолог, психолог және де методист қосымша спикер мамандарына көмек, және де үшінші, осы именно сендердің осы қазір оқып жатқан мәселелерің шынымен де нәтиже береді деген гарантия бере аламыз. Гарантия беріледі hard пакетіне гарантия берілмейді, easy пакетіне гарантия беріледі, ең осы easy деңгейіне сәйкесінше базовый уровеньді жинап алады деген. Hard деңгейі дегеніміз, яғни оқушылардың шынымен де сол пәннен ең жоғарғы бал жинау деген сөз ғой, сол сөз уже полноценный гарантия бере аламыз. Түсінікті ғой, иә? Так, мына жерге жазайықшы, кім қанша бал жинап жүр? Сағыз Спейс курсының бағасын білгілеріңіз келсе, вебинардан кейін жазсаңыздар болады, яғни көмекшілерім жазып отыр. Так, мына жерге жазайықшы, кім қанша бал жинап жүр в целом, давай. Мен осынша бал жинап жүрмін. Мен, допустим, там
физикадан балл жинай алмай жүрмін деген сияқты запростарымызды жазайықшы. Мен білейін шынымен де, кім балл қоса алмай жүр осы жерде. Немесе барлықтарымыз супер-попер 140 балл жинай осы жерге қатысып отырған. Давайте соны жазайық. Біздің ұсынатын, баша айтқан кезде ұсынысты көрдіңіздер ғой, келесі парақшаны ашсақ болады, көмекшілер. Сағыспес академиялық бөлімі деген парақшаны ашсаңыздар. Ал мына жерде вебинарға қатысып отырған оқушылар, давай жұмыс соны жазайық. Мен білейін, мына жерде жаңа Аселия, одан кейін Ағырке, екі Ағырке, одан кейін Сабыр, Дамир деген балалар болды. Гүлчехра, иә, қанша балл жинап жүрміз соны жазайық, чтоб мен сендерге шынымен де көмектесе аламын. Ой, бұл физмат 57 дейді. Страшного, ешқандай да қорқыныштың нәрсесі жоқ, иә? Неге? Өйткені бізде алда, былайша айтқан кезде, ұбт келе жатқанымен, ұбт-ға четко-четко расписанный графикті сен қоя аласың. Қазірден бастап, ертең не? Ертең понедельник күні сенде қай пәнді оқуға арналған? Вторник күні ше, среда ше, және де ол бір күннің ішінде таңертеңгі уақытта сен не істейсің? Менде оқушы, менің оқушым таңертең сағат, мысалы, 8-де сабаққа кетеді, сабақта болу керек болса, 5-те, 6-да тұрып, жарты сағатты, минимум жарты сағатты бізде бүкіл пәнді қайталап шығу үшін арнайтын. Бір күні биология, бір күні тарих деген секілді. Сондай сіздерде график бар ма? Мен қазір сіздерге сондай графикті берейін, лайфхакты да берейін, кайдзен дегенді білейін. Скоро бізде кайдзен деген пост шығу керек, шынымен де. Кайдзен деген нәрсеміз немесе пост болуы да мүмкін, иә? Информатика, математика 48 дейді, туу, жандарым, барлықтарың ажын әу жүрек екенсіңдер ғой. Мен негізі 9 сынып, мен тек ертек бастан дайындалып бастам кет, себебі алда емтихан дейді. Септен 7-6 балы, 60 биогео дейді, еумат 51 дейді, Жұмабай Ағырке 53 балы дейді. Тегін чек-листерді басып, чек-лист жүктеп алсаңыздар болады. Гео, биодан 73 балы дейді. Ой, бұл жандарым, бізде бүгін қай күн? Бүгін бізде 8-ші қараша. Алда 20-шы қаңтардан бастап, немесе 15-і болуы мүмкін. 15-ші примерно осы қаңтар айының ортасынан бастап бізде не басталады? Бізде басталады. Қаңтар ұбытысына ой жарайды деп қарап жүрген оқушылар басынан уже наурыз ұбытысында ғана қимылдай бастайды. Наурыз ұбытысында, қаңтар ұбытысында құлаға, екі жерде құлаған балалар уже май ұбытысына уже прям поп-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 
электрондықты жіберіп алмай, қазірден дайындалатын болсаңыздар, сіздер қаңтар ұбытысында жақсы результат көрсетесіздер. Наурыз ұбытысында керемет результат көрсететін боласыздар. Уже басында қиын деп, жете алмайым деп қойған целдеріңізге оп-оңай жететін боласыздар да, иншалла, иә. Сол үшін алда беріп жатқан осы 2-3 мүмкіндікті босқа жіберіп алмауларыңызды сұраймын. Және де осы бізде қалада келе жатқан ұтысы бізде сәуір айына ауысы мүмкін деген алдында ақпарат шықты. Және де май айында, июнь айында тапсыратын ұбыты тоже жылжиды деген ақпарат сыбыстар шықты. Ол қаншалықты деңгейде дұрыс екендігін мен әлі де айта алмаймын. Сол себептен біле жүріңіздер, бірақ ол точно ақпарат. Үшін қазірден бастап дайындықтарыңызды ай бойынша, апта бойынша, күн бойынша, және де бір күннің ішінде күннің бөлігі бойынша бөліп қойыңыздар. Оныншысының план құрып жүрмін дейді. Қалай? Мен сендерге телеграмма мені дайын бір чек-лист бар, соны жіберсем болады, иә? Хорошо, Сагиспойс академиялық бөлімі дейді. Мына жерге қараңыздар презентацияға. Мен сендерге былайша айтқан кезде сіздерге ата-аналар отырса, егер де біздің осы Сағи 13 пән бойынша сабақтарды беретін және де авторский методикамен сіздерді деңгей бойынша оқытатын мұғалімдердің фотосын жариялап қойдым. Келесі слайдта пакет easy және де пакет hard деп көрсетілген. Центрларға қарағанда, апай қашан бітеді, курс бар еді қазір дейді. Қашан бітеді болған кезде қазір оны түсіндіретін боламын. Мына жерде қарасаңдар, чекін чек-листтер дегеннің үстінде сендерге пакет easy, пакет hard көрсетіліп тұр, иә. Бұл жерде сендерді отырған менің нәрсем ғой. Easy деген пакетке бізде аптасына бір рет куратормен және де мұғаліммен өтілетін, бізде мұғалімдер енді ғана қосылып жатыр, алдынан бері бізде кураторлар өтіп жүрді. Ендігі біз жаңадан өзгеріс енгіздік. Easy пакетіне мұғалім және де куратор сабағы болатын болды, Алла қаласа, иә. Және де hard пакетінде easy-ға қарағанда, яғни easy дегеніміз бұл бізде нөлден бастап оқитын базовый деңгейде ең керек деген ақпараттарды жинап алатын оқушыларға арналған деңгей, оңай деңгей, иә. Оны бір адамдар бір апта өтеді, екі апта өтеді деген сияқты әркімге әрқалай. 9-10 сынып оқып жүргендер оны тіпті 6 ай өтуі мүмкін, иә. Өйткені олардың деңгейіне ол сай емес, яғни олар ұзағынан дайындалуы мүмкін.
Одан кейін бізде келесі харт деген пакет көрсетілген, яғни шынымен де планы бар, және де сол планға сәйкесінше қиналып болсын пәндерді оқып, тестті жаттайтын, тестті талдайтын, прям қиналып тұрып ашатқан кезде четко мен цельді вижу цель, және де сол цельға жетіп бара жатырмын деген мықты оқушыларға арналған пакет бар. Яғни бұл жерде уже менің жаңа айтқан 100% кепілдігін беретін болады. Бұл жерде менің жаңадан бері отырған бүкіл спикерлер, яғни soft skills деген қосымша пакет, біздің профориентологтар, психологтар, методистер, және де соған сәйкесін бонусының барлығы осы хард пакетінде беріледі. Easy пакетінде бонус жоқ деп ойлап қалмаңыздар. Easy пакетінде бонустар бар. Бұл жердегі ең басты бонус ол мұғалімнің қатысы. Мұғаліммен болатын, және де куратормен болатын ойын сабағы, quiz тесттер, чек-листтер, PDF конспектілер, және де қосымша біздің жеке оқу жоспары деген, как раз қалай дайындалам, уақытымды қалай істеймін, қай күні нені оқимын деп не істерім білмей жүрген оқушыларға дайын уже четко расписанный план бар. План обучения былайша айтқан оқу жоспары осы берілетін болады. Так, апа қазір изи оқу жүрмін, қашан хард оқимын деді. Сіз, Асиле, қазір сен егер изиде оқу жүрген болсаң, сен изи деңгейін шынымен де бітіргеніңді дәлелдейтін деңгейлік тестті. Сол деңгейлік тестті тапсырға өтетін болсаң, онда хард деңгейді любой уақытта ауыса берсең болады. Апай қашан бітетін еді, курс болады. А, сен қазір сабағыңды айтасың ба? Мен де қазір уже бітетін болды. 21:00 уже бітетін болады. Так, енді келесі бетте бізде ашсаңдар осы алғашқы жаңа 5 оқушыны мен скрин жасап алдым мен. Сол 5 оқушы және де одан кейінгі оқушыларға бізде жеңілдік береді. Дәл қазір осы вебинарға қатысып отырған 20-ға жуық адамның жаңадан бері кіріп шығып жатқаны мен қосқанда 100 адам болатын шығар. Осы вебинарға вебинарға қатысып отырған оқушылардың барлығына мен қазір жеңілдік бергім келіп отыр. Сағыз жобасы, яғни енді ғана жұмысын бастап отырса да, біз уже оқушыларды оқытып, уже біздің қатарларымызға оқушылар башатқан кезде көбіне апта сайын бізде Аллаға шүкір оқушылар қосылып келеді. Бір-бір адамнан болса да. Соған мен рахмет айтамын сіздерге қазірден бастап бізге сеніп, мен де дайындықты бастап жатқандарыңызға. Және де дәл қазір сіздер де көріп отырсыңдар, жеңілдіктің парақшасы ашылды. Easy және де hard деген бізде екі пакет бар, иә? Және де сол бүкіл пакетке дәл қазір 20% скидкамен жазылсаңдар болады. Именно осы вебинарға қатысқан оқушыларға мен Mind Map деген, яғни ақыл ой деген карталары бар. Мынандай карта ортасында ботаника деп, допустим, жазылып тұр, немесе қағанаттар деп. Қағанаттар деп жазылып тұрған Mind Map-ты мына жақта түрік қағанаты, мына жақта қарахан, неше түрлі мемлекеттер, ортағасырдағы мемлекеттер жазылады. Яғни сенің осы бір тал сөзге байланысты бүкіл ақпараттардың бар Mind Map деген бізде документтер бар. Сол бүкіл Mind Map-тарды мен осыған дейін ешкімге бермеген, өзімнің биология курсымда бергем, және де қазір қатысып жүрген изиларға берген жоқпын. Ендігі осы вебинарға қатысқан оқушыларға мен соны берейін деп отырмын, иә. Ой, рахмет. Именно осы вебинарға қатысып отырған оқушыларға бүкіл пакеттерге жеңілдік, және де қосымша Mind Map карталары. Кім дәл қазір осы жеңілдік бойынша курсты сатып алғысы келеді, мына жерге өздеріңіздің аттарыңызды және де сіздерді қалдырсаңыз да, сіздерге дереу біздің менеджерлер хабарласатын болады. Түсінікті ғой, иә? Сол үшін немесе нәшеге қазір 8777-012-7965 деген номер бар. Сол номерге өздеріңіз жазылсаңыздар болады. Бізде Easy пакетінің бағасы 15 000 теңге, ал Hard пакетінің бағасы 25 000 теңге, иә? Яғни оны есептеу үшін калькуляторға кіріп, допустим, 15 000 теңге минус 20% жеңілдік, 3 000 теңгені алып тастағанда тең 15 000 теңгелік курстың орнына дәл қазір сендер 12 000 теңгеге жазылсаңдар болады. 12 000 теңгеге жазыла отыра сендер не аласыңдар? 5 миллион теңгенің грантын байшатқан кезде сен 12 000 теңгеге аласың да? Теңгеге сен одан бөлек не аласың? Сен бір кардиган сатып аласың, бір кофточка сатып аласың, бір кефсиға барып бір киноға кіресің, достарымен кездесесің, біреудің туған күніне барасың, тойға барасың, иә? Тағы да не бар? Яғни, допустим, осындай нәрселерге бір күнде кететін ақша ғой. Ал сен сол бір күнде кететін ақшаға бір ай бойы бізбен бірге дайындалып, бүкіл бонустарды тегін алатын боласың. Иә, түсінікті ғой. Және де бір ай бойы сен бізде оқығаннан кейін келесі айда тура осы нәтижені шығарған. Келесі айда оқушын тағы да үлкенірек жеңілдік берілетін болады. Яғни сен осы айда тағы жеңілдікпен жазатын болса, келесі айға саған тағы да жеңілдік берілетін болады, иә? Түсінікті ғой, иә? Та келесі бетті ашсаңыздар Каспи QR және де төлем қабылдау деген, яғни пен кім жазылғысы келеді, мына жерге өздеріңнің аттарыңды және де телефон номерлеріңді жазсаңдар болады. Техподдержка бізде қазір сіздерге қай жерге ақшаны жіберу керек, қай жерге предоплатаны жіберу керек, соны жіберетін болады. Яғни предоплата
жіберіп қатыссаңыздар болады. Яғни сен 1000 теңге жібересің, ар жағында қалған 11000 теңгені бір аптаның ішінде бөліп-бөліп төлесең болады. Я, мысалы, допустим, бүгін 1000 теңге бересің, сенің мамаңның или папаңның зарплатасы, допустим, осы бір аптаның соңында, допустим, я. Немесе ата-аналар отырсаңыздар, ата-аналар егер де сіздер дәл қазірден бастап балаларыңыздың болашағына инвестиция салып, балаңыз ертең ой мама анаған түсе алмай қалдым, ой мама ана жұрттың баласы салтан ана аяқтағы жүрген жаңағы Дамир болсын, или там жаңағы Нұрболхан, я, осылар ана жақта күшті университетке түсіпті, мына жаққа түсіпті деген кезде, былайша айтқан кезде балаңызды кінәламас үшін, балаңызға қыспақтама, жаңа қыспақ деймін, қайта давка көрсетпес үшін, қысым көрсетпес үшін, қазірден лучше өзіңіз көмектесіңіз. Ертең кінәні баладан көре салу оңай, кінәні біреуден көре салу оңай, бірақ ертең сол кінәні артпас үшін, балаңыздың болашағына былайша айтқан кезде балта шаппас көмектессеңіздер болады, иә. Курс мен қазір ұтып алдым, мен қатысып жүрмін ғой, келесі ай. Келесі айға былайша айтқан кезде қайтадан жеңілдік алсаң болады, иә. Қазіргі таңда 125 high school-да оқитын едім деді. 125 high school-да қандай нәтиже көріп жатсың? Бұл нәтижеге жаш шығарсың, иә, қорықпайтын шығарсың. Ешкімнен қорқудың қажеті жоқ, прям жаршы. 125 high school-да алып жүрген біліміңе сен қанағаттанасың ба? Ол саған шынымен де прям бақытты болып жүрсің ба? Бір аптада сен 10 балл қостың ба? Жаршы осы жерге. Шынымен де кім басқа жаршы? Ол ешқандай да ұялатын нәрсе емес. Егер де басқа курстарда оқып, мысалы менде мынандай оқушы болды. Ол курстардың атын айтпай-ақ қояйын, иә. Сол курстарда бір жерден адам басталатын бір курста және жыдан басталатын бір курста, осы екі курста оқып, бұл жерден еще рассрочкаға жаңағы қанша 6-6 айдан ба бір жылдық па пакеттерді алып, бірақ нәтиже шығара алмаған менде бір оқушы болды. Мен соған таң қалдым. Папасы маған звондап тұрып, экспресс деген менде биологиядан курс болды, сол курсқа жазды да. Қызым ау, менің екі жерден уже кредит қалдық, біреусін рассрочка қалдық, біреусін кредит қалдық, вообще результат көрсете алмай қалды. Қызымды жашшы скидкамен. Мен айттым, скидка жоқ, өйткені мен шынымен нәтижелі білім беремін деп. Сол кезде ол оқушы 25 мың теңгеге, соңғы осы май айында бізде поток болды, июнь айында будут. Осы май айында тәуекел етіп қанша курсқа жазылып уже сендер ертең бір жылда көретін боласыңдар. Қазірден бастап бір жерде оқисыңдар, ертең алла қаласа осы наурыз бұтысынан кейін, наурыздан кейін апрель болады, одан кейін май болады. Сол май айларында уже соңғы шақырған оқушылар сол кезде ғана оянады ғой. Мән, мен мына курсада оқыдым, нәтиже жоқ, ал енді не істеймін деп. Егер де сендер апай мен чек-листі сақран етіп үлгермедім деді, чек-листі әлі де тұр ғой, сақран етсеңдер болады. Егер де сендер жерде оқып жүріп, ол жерде шынымен де осынша балл қосын деп айта алмасаңдар, кінәні бірінші өздеріңнен көріңдер. Не, оны неге? Өйткені сендер қадағалап жүрген жоқсыңдар. Ең басында, яғни ментальный здоровье не дедім, өздеріңнің проблемаларыңды әлі де мойындаған жоқсыңдар. Проблемаларың жоқсыңдар, және де оның соны айтқаннан кейін онымен жұмыс жасап жүрген жоқсыңдар. Егер де сендер осында жұмыс жасасаңдар, және де сол орталықтан жеткілікті деңгейде достойно дейді ғой, яғни білім берілмесе сендерде результат жоқ. Яғни осы екі фактор сендердің тарапыңнан, және де жаңағы центрдің тарапынан беріп жатқан әрекет. Допустим, мына жақтан бір адам келе жатыр, мына жақтан, и мына жақтан бір адам келе жатыр, тек қана бір адам ғана шаг жасай бермейді ғой. Екінші адамда уақытылы шаг жасау керек. Яғни сен жақтан бір шаг жасалса, ұбт жаңағы центр жағынан тоже бір шаг жасау керек, ол жақтан тағы бір шаг жасау керек, иә. Яғни екі фактордан, екі жақтан да фактордың әсері болмаса, онда ол оқушыда ешқандай да нәтиже болмайды. Сол үшін давайте жазайық. Жаңа Дамир деген бала, иә, қателеспесем жазды, иә, 125 high school-да оқитын едім деп. Давайте курста оқу жүр, және де қанша балл қосты, хорошо. Егер де шынымен де осы апта сайын балл қостым деп айта алмайтын болсаңдар, дәл қазір мына жерде Каспи QR-ды сканировать етіп, хоть 1000 теңге болсын жіберіп сұраймын. Өйткені бұл вебинарды мен қазір өзім өткізіп отырмын. Осы аптада суббота күні, воскресенье күні бізде тағы да вебинарлар болады, бірақ олар уже пәндік вебинарлар болады. Яғни ата-аналар, егер де сіздер де отыратын болсаңыздар, пәндік вебинар саңыздар болады, алайда ол жерде бұндай скидка болмайды. Өйткені ол жерде пәндік мұғалімдер өздеріне қатысты бүкіл ақпараттарын өтіп, сендерге бүкіл пайдалы ақпараттарын беретін болады. Ал мына эфир менде сендерге деген беріліп жатқан қосымша ақпарат ретінде, қосымша тұрған эфир, сол себептен айтамын, айтып отырғаным қазір, бұл мүмкіндікті жіберіп алмай, дәл қазір телефондарың бар ғой, иә, қолдарыңда, телефонмен кіріп отырсыңдар ғой, қосымша телефонды алып, мамаларыңның, папаларыңның телефондарын алып, Каспи QR-ды өздерінің қалаған пакеттеріне бір жатқан кезде предоплата қалдырсаңыздар болады. Кім чек-листті сохранить етіп үлгермеді, жоғары жағына кіріп, мына кнопканы бассаңыздар, чек-лист жалғасатын болады, иә. Давайте что-то үндемей қалдық. Вебинар ұнады ма? Вебинарға қатысты пікірлеріңізді жазыңыздаршы.
Вебинардың маған нау ақпарат ұнады. Маған жаңағы ментальный здоровье туралы ұнады. Біреуге жаңағы жоу, немесе мамандық жайлы ұнауы мүмкін, е? Допустим, жаңа қорқыныш туралы ұнауы мүмкін. Кімге қай ақпарат ұнады? Давайте соны барлықтарымыз жасайық. А, мына жерде уже төлем жасап екен, да? Егер де төлем жасап қойсаңыздар, сол чектеріңізді сақнатетіп қойыңыздар, чтоб потом біздің кураторларға көрсету үшін, хорошо? Төлем жасап қойғаннан кейін вебинарға шығып кетпеңіздер. Мен сіздерден вебинар жайлы жалпы ойларыңызды алғым келіп отыр. Вебинар ұнай ма сіздерге? Тек қана ұбыты-ұбыты демей, арасында осылай былайша айтқан кезде қосымша ақпарат беретін, сіздердің қорқыныштарыңызға қатысты жауап беретін. Кстати, кеше менде бір оқушы жазыпты, біздің Сағи Спейске, ішімдегі уайымды қорқыныш деген нәрсені уайым деппін ғой, ішімдегі қорқынышты уайымдаймын деп, ішімде бір уайым бар деп ше, оны есесең болады, соны вебинарда айтасыңдар ғой деп, соны мен қазір жаңадан бері айттым, по идее, но қазір тағы да бір жалғастырайын. Ең бірінші әрекет ол не? Сол сенің ішінде болып жатқан бөлісу. Сыртқа, артаға, ортаға бөлісуден ұялсаң, параққа жаз. Параққа жазды, жүртіп-жүртіп жүр. Немесе, ешкім жоқ бөлмеге келді, со ішіндегі нәрсен барлығын ұялмай айт. Одан кейін, оны айтқан соң сол жерге тастап кетпе, жазған парағыңды тастап кетпе. Мен де сол сенің уайымыңа, проблемыңа шешетін белгілі бір әрекеттердің списігін жаз. Сол әрекеттерді, бүкіл жаңағы списіктегі задачаларды істе. Одан кейін өзіңді әрқашан дисциплинировать етіп қадағалап жүр. Жүрген нәрселеріңде бір мән болатындай. Просто так оқып жүрмейсің ғой сен. Сен соңында әйтеуір бір мақсатқа жету керек қой, яғни сен мақсатыңды жазуың керек. Точка А, точка Б-ңды жазуың керек. Ниетіңді жазуың керек. Мұның барлығы өте үлкен жұмыс. Егер де сендер дәл қазір жастарыңда осындай ұбт дегенге қатысты дайындықтарыңды өте былай мықты түрде жасап шығатын болсаңдар, одан кейін алда өте үлкен сендердің өмір күтіп тұр, иә. Ол үлкен өмірде сіздер біреулерің бизнес бастауларың мүмкін. Бір үлкен компания құруларың мүмкін, біреулерің бір жаңалық ашуларың мүмкін, біреулерің бір күшті IT стартап проект бастауларың мүмкін, иә? Соған байланысты қазірден бастап үйренсеңдер белгілі бір мақсатқа жетуді. Ертең өмірде үлкен боласыңдар иншалла. Так, я дұрыс айтасың, Назерке апай топ тапты. Мен бір TikTok-қа қатысып осындай бір видео бар еді ғой. Сол есіме түсіп кетті да, кешірім сұраймын. Так, вебинар жайлы пікірлер менеджерлер сақтап алса, сосын өйткені бізде инстаграмда күтіп отырған да оқушылар бар, иә, сол кісілерге тоже көрсету керек. Өйткені барынша пайдалы ақпаратпен бөлісетін болсаңыздар, ол өздеріңізге сүннет болады, иә. Әсіресе менталды денсаулық туралы айтқаныңыз ұнады. Көп рахмет, ұбт туралы ақпарат алды, вебинарда күшті ұнады, күшті ұнады, вебинарда пікіріңіз, аха, керемет. В принципе, барлықтарыңызға ұнаған сияқты, иә, әумин деді, дұрыс айтасыз деді. Сол енді кім қалды. Қазір мына жерде Каспикер уже ұшып қалды, иә. Инстаграм парақшаңына тоже скрин етіп жазып алсаңыздар болады. Саги Спейс деп аталады. Одан бөлек Каспикерді тоже неден скрин жасап алыңыздар. Егер де қазір біраздан кейін ата-аналарды көрсетіңіздер. Егер ата-аналар сіздер отырсаңыздар, балаларыңызға эфирді көрсетіңіздер. Бұның записі сақталады. Телеграмға, Ютубқа салынатын болады. Міндетті түрде бір рет қайталап көріп, дәл қазір, дәл бүгін шешім қабылдаңыздар. Бүгін шешіміңізге ертең сіз уайымдауыңыз мүмкін, ертең өкінуіңіз мүмкін, иә. Сол себептен ол нәрсеге жеткізбейтіндей қазірден бастап осознанно түрде уже болашақтың қамын қазірден бастап ойлаңыздар. Сол себептен кезде мұқтаж болып жаңағы былайша айтқан кезде мұқтаждықтарыңызды өтей алмай белгілі бір жағдай болмай тұрса, былайша айтқан кезде эфирді скринтетіп алып осы Каспикерді ертең әр күн осы бір апта бойы сіздерге мүмкіндік беретін боламын. Сол уақыттың ішінде қалдырсаңыздар болады. Ертең басқа оқушыларға біз бұндай скидка бермейтін боламыз. Именно осы эфирге қатысқан оқушыларға ғана берілетін болады. Сол себептен Каспидағы Назерке жүр деп шығады. Номер көрсетілген, соны жазып алыңыздар. Немесе QR-ды және де соңғы эфир парақшаны көрсетсеңіздер, бізде техподдержка Инстаграм парақшаны. Инстаграм парақшаны тоже телефонда приложение бар, неше түрлі, сонымен скринтетіп жаңағы инстаграмға тіркеліп алсаңыздар, ол жерде бізде күнделікті күшті-күшті менеджерлеріміз, контент-мейкерлеріміз бөлісетін болады. Олардың еңбектерін бағалап, барынша белсенді болуларыңызды сұраймын. Хорошо? Так, эфир ұнады, рахмет, күшті болды. Все, онда осы жерден қоштасайық. Барлықтарыңызға сәттілік.
вебинарға қатысқан әрбір оқушыға қайырлы пайдалы білім алып бұйырсын. Осы эфирге қатысқан бүкіл оқушыларға алдына қойған мақсаттарына тез әрі жеңіл түрде жетіп, олардың грантты ұтып алуын Алла Тағала жеңілдетіп қойсын. Барлықтарыңызға сәттілік. Бәрлеріңізді аумин деп қойыңыздар. Сағай парақшасына жазылып қойыңыздар. Грант жайлы ақпараттар айтамыз дедім. Яғни ол жерде тек қана грант емес, бүкіл сіздерге ұнайды деген бүкіл темалардың барлығы қарастырылатын болады, иә? Хорошо. Қарыңызға сау болыңыздар деймін. Келесі вебинарда кездескенше, келесі вебинар бізде осы сенбі күні сағат 8:20-де болады. Алда келе жатқан вебинар бізде физика және де мат сауаттылық деген күшті болады. Сол үшін мат сауаттылықтан, физикадан есеп талдауларды бос жіберіп алғыларыңыз келмесе, сенбі, жексенбі күндері, демалыс күндері сағат 8-де шайлеріңізді алып, ноутбуктеріңізді алып, арнайы дайындалып қойыңыз. Қош сау болыңыздар. Барлықтарыңызбен келесі вебинарда кездескенше, иә? Аумин деп қойыңыздар, иә? Смайликті обязательно қалдырамыз. Барлықтарыңызға бұйырсын.